Өңір башысы Түрк әлемі әдеби журналдарының редакторларымен кездесті. Қонақтар Түрксойдың Түркістандағы жылы аясында облысымызға арнайы келген. Түркістан қаласында Түрк әлемі әдеби журналдарының редакторларының 8-ші конгресі өткен. Оған 19 елден 30-ға жуық әдебиет және мәдениет қайраткерлері қатысты. Алқалы жиынға келген қонақтар түркі тілдес халықтардың ортақ тарихын интеграциялауға ықпалын тигізуді көздейді. Себебі шыққан тегі бір халықтар қашанда өзара байланысты нығайтуға мүдделі. Сондықтан кездесуге келгендер бауырластық байланысты дамыту үшін латын әліпбиінің тиімділігін атап өтті. Қуатты қалам иелері елбасының Түрксой түркі әлемінің ЮНЕСКО-сына айналуы тиіс деген пікірін де қолдайды. Бұл пайымның дұрыстығы жыл сайын сезіліп келеді. Ендігіде ортақ мақсат пен мүдде тоқайластырылған елдердің байланыстары арта түсетініне сенімдіміз, дейді әдебиет майталмандары. Біз кеште де бүгін де өте қуанышты болдық. Оның тек көп себептері бар. Өткен жыл университетімізге мыңға жуық Түркиядан тағы басқа мемлекеттерден зиялы адамдар, профессорлар, депутаттар келді. Бұл жыл білесіңіздер, Түркістан, Түркия әлемінің мәдениет астанасы болды. Бұл жыл ұмытымыз бар. 5 мыңға жуық зиялы адам, журналистер, жазушылар, профессорлар тағы да қонақтар келді. Экспо'дан konaklar da bizge kazgi vakıta da kenip yatır.